Так, ё-моё, әрең дегенде полициялардан мойындап шықтық қой. Рахмет такси аға. Жақсы, ё-моё. Таксимен бірге қаладан, ё-моё, біраз сағат болды келатқаныма дейтін. Өте көп сағаттар болды. Мә, әрең мойындап шықтық қой. Ә. Қателік кетіп қалды деп жібере ма, ё-моё. Ё-моё, шаршап кеттім ше. Егер демалмастан бұрын бидай, о, қалайсыңдар, жительдер? Короче, мына бидайлардың бәрін жинап аламын ау деймін, орып. О, мына дәу коробканы алып кетіп қапты ғой. Ё-моё. Е, неғып тұрсыңдар, жительдер, а? Неғып тұрсыңдар? Е, қалайсың, Нурик, жақсысың ба? Аман есен келдің ба, ё-моё? Қай жақта жүрсің, ё-моё? Күтіп қалдық қой дейтін. А, сол, жай қаладан келгем ғой, не болып қалды, жительдер? Сендер активный жительдер емессіңдер ма? Ей, ё, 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 анау кім? Мынау біздің хабар айтушы жителіміз бар ғой, а, білетін. Білмеймін, че-то үйінен шықпай, уже екінші күн уже шықпай жатқанына ше, темір есік жалғап алған. Білмеймін, үйінде де жоқ сияқты менің ойымша. Білмеймін, жительдер, мүмкін басқа ауылға кетіп қалған шығар, или қалаға барып қыдыруға кетіп қалған шығар. Білмейсіңдер ғой енді. Паниковать ете бермеңдер өйтіп. Е, білмеймін, мен сол табу керек еді, ё-моё. Қой, жительдер, мен шаршап тұрмын. Маған мешет жасамаңдаршы, ё-моё. Так, или ше, не істемей тұрып, бірінші грядканы тазалап аламын ау деймін. Грядканы тазалап алып, ё-моё. Давай, грядканы тазалап тастайық. Опа! Мынаумен тез тазалайсың, кайф. Опа! Опа! Тезірек ашайын. Так, опа! Опа! Все. Бәрін өйстіп өйстіп тазалап, грядкамыз көп болды ормағалы. Орып-орып алып аламыз. Қалайсыңдар, жительдер, жақсысыңдар ма? Ойбай, көргеніме қуаныштымын сендерді. Ё-моё, шаршап кеттім ше. Миымды шіртті ғой кәдімгі миымды. Ё-моё, түрмеде. Ё-моё. Ой, екі тастайын құрсын ғой, мына жер білініп қапты. Үстіге бүйтіп өйстіп тазаласамыз. Опа, хоп, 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 хоп. Опа, хоп, хоп. Ой, құрсын. Тазалай берейік. Хей, ассалаумағалейкум, достар. Сендермен Нурик, қалайсыңдар, достар? В общем, қой, мына жерді, в общем, келіп, әрең дегенде ана кезді дәлелдеп, мен үшін алаңдамаңыздар, достар. Короче, бәрі жақсы менде. Короче, сәл шаршап тұрған бар енді. Мына жительдер, білмеймін, өздерімен өздері қуып жатыр, короче. 2 күн келмейін дей ма? Мен негізі ауылға келмегеніме уже 2 күн болып жатыр, иә, екінші күн, иә, бір күн, 2 күн ұстады ғой, ё-моё, қаншып ше. Короче, в общем, сол егімді айналыстырып, кішкене демалып алам ба деген ой бар жалпы. Ендеше менімен бірге болыңыздар. Мен бүгінгі, короче, влогыма қош келдің бе? Қош келдіңіздер, короче. Бәріңізге сәттілік тілеймін. Менімен бірге болыңыздар. Просто шаршап тұрғасын еш нәрсе, короче, айта алмай жатырмын. Давай, қойшым, кеттік. Қойшым, мына жер тағы да екі тастауым керек, короче. Өстіп, өстіп, уже бір дәміміз кетті. Так, так, бұны по-любому ше, маған керек емес бұл видео ше. Енді артық су тиіп, пока қарным аш емес ше. Маған бере салайыншы осыны. Мына житель, ала берші осы бидайды. О, рахмет, Нурик. Ой, жоқ, смело, смело, давайте. Короче, қой құрсын. Өз бидайын істеп тастадым. Ё-моё, е. Короче, бол, не паниковать ете бермей қайтсаңдаршы. Давайте. Е, Нурик, анау ше, айтпақшы, анау қаладағы басқа жительдер қалаға звондап көрдім. Ондай житель келмеген дейді, прикинь. Енді жоғалып кеткен емес пе екен, ё-моё? Қаяққа кетуі мүмкін, ё-моё, алаңдап өлетін болдық қой. Ей, қойсаңдаршы, житель. Өзі или үйінде ма жатқан шығар, білмеймін. Давайте ше. Короче, ё, сәл сәл жатып аламын ау деймін, сәл аз, бір жарты сағат па, 30 минут па жатып аламын. Так, ё-моё, так, сағат қанша болды? 28 минут ұйықтаппын ғой, ё-моё, ровно, ё-моё. Ей, ей, жительдер, неге көбейіп кеткенсіңдер, ё-моё? Ей, ана житель шықпағанына біраз болыпты. Ей, алаңдамаңдар дедім ғой, ё-моё. Нурик, өтініш, бір жәрдем беріп көмектесші осы житель табуға, ё-моё. Үйін көрейік, бір нәрсе, терезесін сындырайық, бір нәрсе қылайық та, есігін или терезесін сындырып, шағып. Ой, ё-моё, қоймайды екенсіңдер, қоймайды екенсіңдер. Ладно, давайте, жарайды, жарайды, давайте. Короче, онда терезесін сындыр дейсіңдер ма? Терезесі қымбатқа ұшырамай ма дейсің, короче. Ой, Нурик, өзім жауап беремін, смело. О, болды онда, өздерің бір нәрсе қыласыңдар ғой. Мен главный шағып көмектесемін, болды да. Қолмен, е, мынау жұмсақ қой мынау. О, сынды. Давай, давай, опа! Ох, өттім, өттім, ё-моё. Ешкім жоқ қой, е, жительдер, ешкім жоқ қой, ё-моё, үйінде. Қарасаңдаршы, пустой ғой, ё-моё. Так, кім бар, е, ё-моё? Көмектесіңдер, көмектесіңдер! Ей, кім бар, көмектесіңдер! Ей, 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 қаяқтан шығып жатыр дауыс, е? Дауыс қаяқтан шығып жатыр, қаяқтан, ей? Мына ба, мына ба, астан ба? Так, жоқ, сандықтың астында. Е, житель, неғып отырсың, е? Ойбай, мына сундукты алайық, ё-моё, ё-моё. Давай, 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 давай. А, все. Е, че там, амансың ба, е? А, Нурик, құтқар мені, ей. Нақты сандықтың асты тесік болып шықты, сөйтіп мен құлап кеттім мына жерге, ё-моё. Құтқарма, біраз болды. Е, қазір, қазір, қазір көмектесемін, ё-моё. Е, жительдер, табылды, табылды, қазір. Так, инструмент, бір нәрсе, мотыгаларын алып келе салайын да, енді сәл сондайлығымыз бар енді. Давайте, қазір саған көмектесемін, ё-моё, ё-моё. Жительдер, ары тұрсаңдаршы. Давай, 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 давай. Мына мотыгамен қай заманда сындырамын, ё-моё? Давай, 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 Нурик, Нурик, давай. О, все, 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 нормально, нормально, нормально. Кел, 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 конкретно. Ох, ё-моё, мына жерді тағы сындыру керек. Давай, давай, бетоным жұмсақ менің. Давай, бұл тез сынады негізі. Қайдам? А, жоқ, күштің бәрі жеп қойды ғой. Давай, давай, енді шық. Нормально ма бәрі сенде? Иә, иә, нормально, Нурик, рахмет. Оға, шық, давай, давай, шық. Шыққаннан кейін әңгімелесеміз, ё-моё. Шық, давай. О, Нурик, рахмет. Сені көріп қатты қуанып кеттім ғой, ё-моё. Мен осы жерде тұрып өлетін шығармын дедім ғой. Ей, олай айтпа, ё-моё. Е, мына есігіңде бір ішінен де аша алмайды, не сыртынан да, ё-моё. Не, қалай, ну, бұл есікті салдырып аласың? Ой, бір елден ерекше бола қояйын деп едім, ё-моё, болмай қалды. В общем, бұл есікті ауыстырамын, ертеңнен бастап ағаш қыламын қайтадан. А сен негізі көмектескен, жалпы жительдер сен үшін алаңдаған. Молодец, жительдер, хорош. Әңгіменің дүкен сен үшін бүкіл не қобарды ғой, ё-моё, білесің ба? Ой, рахмет, жительдер, сендерге. Е, Нурик, саған да рахмет, сен маған батыл болып көмектестің, рахмет. Е, оға шық, смело ғой. Айнаңды сындырып қойдық енді, ренжіме. Ой, ештеңе етпейді, Нурик, смело, сен менің өмірімді құтқардың, смело ғой. Болды, болды онда, все. Ең бастысы, өздерің енді әлімге дүкенін құра беріңдер енді. Давайте, жительдер. О, рахмет, Нурик, давай, давай, рахмет. Ух, ё-моё, осы жительдер бар ғой, элементарный затқа әйтеуір шалынып жүреді, ё-моё, бар ғой. Эх, жарайды енді, не болса да. Ал, достар, сендер менімен бірге болған болсаңдар, мына тіркеліп, лайк басың. Бүгінгі влогым ұнаған болса, Тағы тіркеліп қойың. Шетелдерге, в общем, көмектесін осындай майда шүйде тірлікпен. Ал сендермен болған ал мен, Нурик. Ал мен болса, мен демалайын. Давайте, достар.